Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың сенімді тұлғалары. Атырау облыстық коммуникациялар дирекциясы Қазақтелеком акционерлік қоғамының филиалында болып ұжыммен кездесті. Іс-шара барысында үгіт-насихат тобының мүшелері үміткерлердің сайлауалды бағдарламасы туралы айтып, қатысушыларға үгіт-насихат парақшаларын таратты. Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен елімізде халықтың әл-ауқатын арттыру бойынша жоспарлы жұмыстар жүргізілуде, және ол жалғасуы тиіс. Қасым Жомарт Кемелұлының алдағы сайлауда қолдай отырып, жаңа Қазақстанды құруда лайықты үлес қосатынымызға сенімдіміз деп атап өтті топ мүшелері. Өз кезегінде Қазақтелеком өкілдері Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасының негізгі аспектілеріне қолдау білдіріп, өздерінің азаматтық ұстанымын танытып, алдағы сайлауға белсенді қатысуға уәде берді. Айта кетейік, үгіт-насихат науқаны облыста ағымдағы жылдың 21 қазанынан басталған болатын. Айтып өтсек, осы президенттіктің 7 жылдық мерзімге түсуі бұрындары 5 жылдан 2 рет болса, енді осы жолы 1 жылдан 1 рет болады. Сондай-ақ оның президенттің саяси партияда болмауы міндетті түрде. Бұрынғы президенттер білесіздер, белгілі бір партияда болды. Енді ол жерде ешқандай партияда болмайды.